Баршаңызға қайырлы күн. Менде бүгін өте дәмді қызылшадан салат. Міндетті түрде дайындап көріңіз, өте дәмді болып шығады. Кішкентай қызылшалардан 5 немесе үлкеннен 2 алсаңыз болады. Оны 4 бұрышты етіп турап аламыз барлығын. Одан соң ыдысымызға саламыз. Ал енді 3 жұмыртқаны алып 4 бұрышты етіп тураймыз. Ыдысымызға саламыз. Енді консервадағы кукурузаны алып саламыз. Үстінен тұзды саламыз және де 2 қасықтай майонез салып жақсылап араластырамыз. Араластырып ыдысымызға салып бере берсек болады. Өте дәмді, оңай салат. Бетіне кирешке салсаңыз болады. Өте оңай салат, міндетті түрде дайындап көріңіз, дәмі де өте жақсы болып шығады. Жасап жатсаңыз ас болсын және де менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз.